Sağlar. Sırtta jürgen ağayın tosqalarımızın bärşe-bärşesi işke özlerinin seyorlarına jayğası balgan bolsa, biz bugünkü Nursultan Hamdi Indira'nın toyun basaytı qon bolamız. Solay eken, qadirli meymanlar, bugünkü toyumuz Albete Prime Cinema jigitler tarafından YouTube sosyal tarmağına tikeli efirlerde alıp berledi. Olay bolsa, demek kadirli meymanlar, biz bugünkü jaslar toyun basaytı qon bolamız. Solay eken, barlığınızdın dikkat etibarınızdı Sultan Sarayı restoranın monitoruna qaratuğunuz sorap qalamız. Svetlerde öçüremiz, hamde bärşemiz birgelikte dikkat etibarımızdı toyxanamızdın monitoruna qaratuğunuz bolamız. Marhamat. Естілмейдір. Taslayıp, gam kaygını taslayıp, kelgen bugün mimanın kevillerin yoşlayıp, assalamdan baslaymız, negatifler aytpaymız, aktif bolgan mimandı, hey, sovasız kaytarmaymız. Şapalaqtı orayıp, hop, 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 hop. Arttağılar turayıp, hop, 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 hop. Hani heme ısparı, hey, toyumuzda baslayıp. Rahmet, buna bıratka bazar yok. Nastroyeni degen biton bolıp durdu. Ajağan rahmet, köz istiymesin. Maladies. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hürmetli meymanlar, aziz zamanlasar, bugün toyumuzga jinalıp otırgan kadri balend insanlar. Elimizden körkine körk şırayına şıray qostırgan Sultan Sarayı restoranına hoş gelipsizler! Bu nes? Ne? Nastroyeniye jok. Sol? O, na apamız da var. Apa, atın kim edi? Atım Ul Daulet. Ul Daulet, apamın nastroyeniyesi normali, bırak da mınayaktın uluma nastroyeniyesi yok. Nastroyeni var mı? Nülüfar'dan ağayları mı? Katlo şafala uğrayak, iyat bu adıttı. O, maladez. Mınayakta tek mınayırda nastroyeni var kusayt, neyakta uluma yok, anayakta. Aha, dep boğan. Nursultan'ın radnoyları kayakta. Asten, asten, Nilüfar'dan tarifinden kelip oturttu. Nilüfar'dan karındaslar ağayın tuzkalları. Köz istiymesin, mene nastroyeni. Usul jerden aq bölüp alsaq boladıken negizi asat. Boldı, onda mene aqtağı, mene aq bəri, mene apada menin tarifim boladı, yaxşı mı? Olay bolsa,
Осы оң тарапта турган агайын тускаларыбыздын баарчасы мен тарап болады. Бүгүн кудашаларга, хамде кудагайларыбызга, кудаша кызларыбызга соогалардын баары кетет кудай халесе. Өзүм силерге соого беремин. Тек актив болуп турайык, жакшыбы? Кане онда көрөйк, биздин тарап актив ба, я сиң тарапың актив ба? Көрөмүз ба? Кане апа таярланмалың, жакшыбы? А куп тур, азыр эмес. Кой тур. Ага койпсу? Азыр. Кане биздин тарап тимен кол шабалак ысырып деп. Жакшыбы? Кетти. Кане биздин тарап. Сөйле. На апанын өзү жетет налардын баарына, жакшыбы? Шайбай ичпеген ба деймин буларың, э? Бахра окунун тукумумсун, ушун бахра беремиз. Кайшылыбыз бизде, кайшылдар. Кайшылдар басын. Негизи мен тарапымда карашайга тоюп алган, карашайдын күчүнө тоюп алган агайларым келип отурат да. Ал ыялтып, ыялтып коймаң, жакшыбы? Ыялтып коймайык. 1 2 3 кете! Оллума, Слави, а? Слави, ага, Слави. Слави. Зор, зор. Бир көрсөтөйк ба жаны? Кане кеттик. Апа, сизде кредит барбы? Бар. Төлөдүңүз ба? Ага. Төлегенден кийин сол ит бакырат да энди. Кеттик ал онда биздин тарап тийме жана жакшыбы? Мынаны кылып жүрүм. Кетти ал. Кане биздин тарап? Рахмет. 1 2 3 деймин. Тым тырыс утуп тастайбыз жакшыбы? Азат кара. 1 2 3 кетти. Olay bolsa azat biz bellesuudu Viktorinanın vaqtında davam ettiretgen bolamız. Usu sastavıñdı yadlap qal. Men Viktorinada eñ aktiv bolğan menin qatarımdağı adamğa qurdan quru sovğa beretgen bolaman. Sözimdi yadlap qalın. Olay bolsa biz sizlerdi köp küttürmeymiz. Hamde bugüngi toyımızın sebepçileri bolğan. Bugüngi toyımızın qahramanları Nursultan hamde Nilufar'dı ornumuzdan turup, moynumuzu yesek jaka karap burup, saz sohbetler arasında kütüp alayık. Ortamızda Nursultan hamde Nilufar hamde Linda Dance Gözal kızları. DJ Maestro. Ова! Ова шабала курп коёла эле. О! Ярулиге келин башын ба менен келип, күйөү туре жүрөгүнө шифа менен келип, аста-аста кадам басар, кутлуу болсун кадамлар. Аста-аста кадам басар, кутлуу болсун кадамлар. Hayo bilan kirom aylab, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, yo kelibdi, xumo bilan kelibdi. Bola şafala qorup qoya, yuzasi baxtlı bolsun ağa. Xonadonga nurtaralib bir zumda. Toy oqshomi xonadonga nurtaralib bir zumda. Toyotinda quyosh bilan kelibdi nazokati chiroy yoshligiga nur qo'shibdi andishayu odob degan sarpo bilan Rahmet kadirli mimarlar ustunday joqari ki ülke ifiyatlarda kutup alganıñız uşun hemmeñizge öz minnetdarçılığımızı bildirip qalamız hemde özleriñizdiñ silvorlaryñıza otırıp alıñızdı sorap qalamız.
Sendi mağan tabılmaz Ұнатып қалдым ұзыңды Мінезі қырсы қарында Сенсіз кеулім жайнамаз Әзілесім сенде табылмаз Сүйіп бір қалдым ұзыңды Сендісім сөзім таусымаз Той бүгін, той бүгін Бақытлы күніміз бүгін Біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін Рахмет өзіміне даршылығымызды білдіріп қаламыз қамде Бүгінгі тойымызды әлбетте жас үлкен апаларымыздың, ағаларымыздың ақ патияларыменен, жақсы тілектерменен бастап аламыз. Себебі халқымызда жақсы сөз бар. Алтын алма дуа ал, дуа алтын емес пе? Солай екен ортамызға Нұрсұлтан Хамде Нилуфардың мехрибан ата-аналары болған ағапаларымыз, яғни Қуанышбай ағамызды, Зейнаддин ағамызды, Нұржамал анажанымызды, Мейіргүл анажанымызды, мұрындық ата-енесі Әділбек анар апамызды, хәмде жас үлкенлерімізден Ұлмекен апамызды, Қадырбай ағамызды, хәмде Ұлдәулет апаларымызды ортамызға мұрат етіп қаламыз. Мархамат аты шыққан ағайын туысқалар ортамызға келейік. Зейнаддин аға, Нұржамал апа, Мейіргүл, Әділбек, анар, үлкен Ағайын туысқаларымыздан Ұлмекен апамыз, Қадырбай, Ұлдәулет апаларымыз ортамызға мінәт етіп қаламыз. Мархамат, аты шыққан ағайын туысқалар ортамызға келейік. Қызы бардың, назы бар деген халқымызда жақсы сөз бар. Мейіргүл апамызды және бір мәрте ортамызға шақырып қаламыз. Сол бір үйдің иесін жаратқаным қолласын. Кімнің үйі той берсе, той тойға ұласын. Сол бір үйдің иесін жаратқаным қолласын. Демек, қадірлі меймандар, алдыңызға ас қойдық, екі қолыңызды бос қойдық. Әлбетте, енді тек қана диққат етіп барыңызды ортамызға қаратуыңызды сұрап аламыз. Себебі тойымызды бастап беру үшін ортамызға жас үлкен апаларымыз, ағаларымыз келіп отырыпты. Ассалаумалейкум ағалар, ассалаумалейкум апалар, тойлар бәршеңізге оң болсын деп аламыз. Кейінгі жылы Құдай қаласа бесік тойда ұсындайтып, төрт көз түйілдіруіңізге біз тілектеспіз. Осы шаңырақтың ең үлкен апасы Нұрсұлтанның жақсы көретұғын апасы Ұлмекен апамыздың бір жақсы бір тілектеріменен, ақ патиясыменен тойымызды бастап алсақ. Мархамат. Бүгін баламыз екі жасты үйлендіріп, халыққа той беріп жатыр екен. Той той қыласын, той той қыласын, отауы кең болсын, шаңырағы биік болсын, жүзімдей саялы, жүзімдей саялы, жүзімдей мейірі болсын, босағасы бекем болсын, қырығы кең болсын. Өсіп өнсін, ұратын әке шеше теңіні көрсін. Рахмет. Аумин, апажан айтқан жақсы тілектеріңіздің бәршесі Алла дәрғайында қабыл болсын. Дейміз қанде осы қол шапалақтың қамбесін сізге бағышлаймыз, апажан. Ай, рахмет. Ауылымның ғарларын сүйемен, әр сөзіне берер едім бір түйеден. Әр бірінде жиреншенің ақылы қалтасында төртіп тұрар нақылы дейді. Демек, сөз нәубетін Қыдырбай ағамызға берейік. Мархамат аға, тойлар және бір мәрте оң болсын. Бүгін екі жастың бақыт тойын тойлап адырғымыз. Әзіңіздің құтты мүбарек болсын. Дайым екі жас бақытлы болсын. Өбірлі шүбірлі болсын. Екі жаққа қызметі теңдей бұйырсын. Дайым үсі жаслар ендігі жылы ұсындай күлдері үңге тойларында отыра бергейміз. Екі жасқа бақытлыймын. Аман болсын. Аумин, Қыдырбай аға, айтқан жақсы тілектеріңіз ләйім, Алла дәрғайында қабыл болсын деп қаламыз. Алдымызда әмеше аман сау ойнап күліп жүре беріңіз. Және де ағайын қоңсыға жай ғана апа, мен үшін мәртебен басымда қаба, ойымда жүректе кеулімде бәрқа, періштем әзейізім маған бейбақа деп сөз нәубетін. Бағанадан бері актив болып, кредитін жауып тастаған апаларымыздың бірі Ұлдәулет апамызға берейік. Мархамат апажан. Ассаламу алейкум, қалай тойға қош келіпсіз. Себеп үшін мен қайнымның баласын үйлендіріп той беріп жатыр екен, тойлары құтлы болсын, оң болсын, екі жас бақытлы болсын, өздерінен өссін, өнсін,
Kısmeti iki jakka ten buyursun. Nekeyimde kalıktı jina patiyasını alıp berdi. Künü menen Kudayım su patiyaları kabul boğay. Allah'a dargayında Kudayım ne? Su Kudayım endik jılları sunday külülerinde. Su əllə toylarında da tört göz tüvöl. Su jaksı külülerinizde birge bölüsüp oturgayım. Su Kudayım su ballarımız bağıtlı olsun. Tağ bir merte toylarınız oğun olsun. Koş kepsiz konaklar. Amin. Afajan aytkan jaksı ekleriniz. Ləyum Allah'a dargayalında қабыл болсын. Бандан бер көріп отырмыз, настроениеңіз мошны ұсындай етіп, 18 жасар қыздай ойнап күліп жүре беріңізге біз тілеклеспіз. Тойға келіп отырған қадірлі меймандар, бір диққат ітібарды ортаға қаратып сілерден де көңіл кейіпатларыңызды көтеріп отыруыңызды сұрап қаламыз. Әлбетте, біреу тойға сынап келеді, біреу тойға сынап келеді дейді. Сынап келгендер қатарында емес, сыйлап келген инсандар қатарында болып, бір настроениені көңіл кейіпатларды көтеріп қайтуыңызға тілеклеспіз. Хамде ортамызға Нұрсұлтан хамде Нилуфардың асқартау әкелері мұраты дейік келін. Қуанышбай аға мен Зинадин ағамыз келейік. Ортаға келін, ортаға. Ал, Қуанышбай ағаны танитындар бір қол шапалақ ұрып қояйық қане. Зинадин ағамызды танитындар бір қол шапалақ ұрамыз. Осы жерде бір нәрсені айтып өтейін. Бүгінгі Нұрсұлтан мен Нилуфардың тойының негізгі спонсорлары осы екі ағамыз болады. Көз тимесін. Тойлар бәршеңізге оң болсын дейміз. Хамде сіздерге бір тапсырма болады. Перзентлеріңіз үшін қазір ортада сіздерге айрықша қосып қойып беріледі. Қазір сіз Голливуд жұлдызларындай болып қолдар жоғарыға көтереміз аға, осындай деп қолдар жоғарыға көтеріп, Зинадина қолдар жоғары көтеріп, былай шайқап, о, осындай деп Голливуд жұлдызларына ұқсап, ортада бір күрік айланып қайтамыз. Сіздерге келген меймандар айрықша қол шапалақты қатты-қатты ұратуған болады. Олай болса, бүгінгі тойымыздың басты спонсорлары Қуанышбай ағамыз бен Зинадин ағамызға DJ Maestro. Қасырда бір туатын еркекпін мен. Жауға сырын айтпай тұрғын, айтқанынан айтпай тұрғын еркекпін. Тастан соққан үстіңе сәулім алтын қансарай. Қансарайда біреу бар, ол қаншарай. Әкем жүрген еркекше, мен де жүрем дәл солай. Еркек туар еркекпен, заң солай. Молодец. Қуанышбай аға қаттыға негіз серьезный адам ба деймін. Қолдың өзі мынандай отырған. Кет баратқан кезде. Молодец, көз тимесін аға. Бір күні Асқартау әкесі перзентінің қасына келіп, балам, бұл дүнияда сен күшлісің бе, мен күшлімін бе деп сұрау берген екен. Сонда баласы хеш ойланбастан, әке, мен күшлімін деп жауап беріпті. Әкесі хайран болып, және баласына сұрапты. Балам, сен күшлісің бе, мен күшлімін бе? Балас және ойланбай тұрып жауап беріпті. Әке, мен күшлімен. Әкесі азғантай хапа болып, бес адым ұзақлап және артына қарап сұрапты. Балам, сен күшлісің бе, мен күшлімен бе? Сол кезде балас және, әке, мен күшлімен деп жауап беріпті. Әкесі қаттыға хапа болып, он адым ұзақлап артына қарап сұраған екен. Балам, сен күшлісің бе, мен күшлімен бе? Сол кезде баласы, әке, сіз күшлісіз деп жауап беріпті. Сонда әкесі, жаңа мен үш мәрте сұраған уақытымда мен күшлімен деп жауап берген едің ғой десе, баласы, әкежан, ол кезде сіз менің қасымда едіңіз, ол кезде сіз менің жанымда тұрған едіңіз. Егер бұл дүнияда сіз менің қасымда болсаңыз, менен күшлі адам болмайды деп жауап берген екен. Ләйім, Нұрсұлтанның алдында хамеше аман болып, бұл дүнияда Нұрсұлтаннан күшлі адам болмауына тілеклеспіз. Асқартау әкелеріміз хамеше алдымызда. Аман болсын. Бір судың түпкі сарасын, тау басында жатқан қарекен, анам күліп десең. Рахмет, енді Нұрсұлтанның Асқартау әкесіне сөз нәубетін берейік. Мархамат аға. Не балам Нұрсұлтан, келініміз Индира. Бақытлы болың, ойлаған арманларыңызға жетің. Денсаулығыңыз мықты болсын, қызметіңіз екі жаққа теңдей болсын, өз өзіңізден көбейіп, алдымызда аман болын, бақытлы бол. Аумин ағажан, айтқан жақсы тілектеріңіздің бәршесі Алла дарғайында қабыл болсын дейміз. Хамде Зинадин аға, міне, ұсындай етіп,
kızı dünyaya keltirip özünüzdün tärbiyeñizdi bergeniñiz üçin albette sizge de ayrıqça minnetdarlığımızı bildirip qalamız. Bir erkekke kız perzent berse cennettin 4 esigi oğan açılat deydi. Mine kızıñızdın sizge qanday sıylığı. Albette osı kızıñız baxtlı, tahtlı kızlardın biri boluna biz tilekleşpiz. Özünüzdün jaqsı tilekleriñizdi bildirip qoysañız boladı. Marhamat. Hürmetli mimarlar, alamız Nur Sultan, kızımız Nihvar'ın bakıtlı oyunu cinalamatkan ekemiz. Bakıtlı olsun, üzerinden ösü olsun, öbürlü şuurlu olsun, desağıkları bekkem olsun, cumhurlarında okullarını tasın tavsıla temiz. Seminarında amaçlık olsun, hiç vakti hava kesilip olmağay. Kutake, al, toyların boğum olsun. Оң болса, тойларын тойлағаға сөйлесін. Рахмет. Аумин ағажан. Айтқан жақсы тілектеріңіздің бәршесі Алла дәргай алдында қабыл болсын деп қаламыз хамде. Бұлар құдаға құдасын сыйламайтын жұрт екен деп айтып жүрмесін, бір құдаға құдамызға бір қол шапалақ ұрып қояйық. Дәуелі болып қайтады. Айтып жүрет барған жерінде. Рахмет ағалар, өз мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Өздеріңіздің орларыңызға тұрып алсаңыз болады. Хамде ортамызға Nursultan menen Nilufar'dan Mehriban anajanları, Nurjamal anamız menen Mirgül anajanımızı mürat edeyik. Marhamat analarımız, kileyik ortamızga. Kelin. Assalamu alaikum. Toyga geldik ko, nastreyne jok ko oluma? Nastreyne var mı? Var. Sizde var mı? 100%. Çoğda nastreyne şok kalksa tırttı ya. Nastreyneler kuderik. Toy özünü öz jawap kutet kuda halese. Jaqılayık gelin. Malades. Demek, hazır Nurjamal anamız benen Mirgül anajanımızga bir tapsırma buladı. Sizler karap duramız. Al. Nurjamal anajanımız benen Mirgül anajanımız bir-birinin betlerinin neşe merte süyse, ilayım Nursultan benen Nilufar'dın sonça perzenti olsun deyik. Al sanayımız ağa eller. Hane. Bir. Yeki. Üç. 4, 5, 6, 7, 7, 7, 10 kılayık hani. 8, oynavaydım buna. Nilüfar'da ayamayız mı sizler ya? Kadın mı deyiz, yüzüm adır onları. Bana deyiz. Köz tüyümesin. Yeni de əstensin, kül kifiyatlar kuterilip yadırttı. Ballarınızın, perzentlerinizden ısınday şaslar toyu mübarek bolsun deyip kalamız. Hem de Nur Sultan'ın mehriban anajanı Nurjamal anamızın bir jaqsı tilekleriminen Basla balsak, marhamat. Assalamu alaikum, hürmetli mimallar, kuda kudağaylar, atalar, kaynağalar, kaynapalar, hem abısınlar, kelinler, qoñsu qobalar, hem balamın jora joldaslari. Mine bugün benim balam menen kelinimizdin baxt toyun birge bölüşüge kelgen ekeniz, hämmeñizge rahmet aytamız. Kelgen kademleriniz kutlu kadem bolsun. Bala menen kelinimne jaña ömirge adım basıp atırgan eken Kudayım ömiri tegis bolğay, mazmunlu bolğay, özlerinen ösip öngey, öbirli şübirli bolğay, aldımızda aman bolğay. Usulardın kızıqların körü hämme ağayın tuğanlarga nesip ete bergey. Usu toyğa jinalğan hämme qara közlerdin üyinde barqılla jaqsı niyet toy bolıp solardın quwanışların bölüşkendey barqılla jaqsı kunler bola bergey. Amin anajan aytqan jaqsı tilekleriñiz ilayım. Allah dargay yolunda qabul bolsun. Deyim sende söz nöbetin Nilufar'dın mehriban anajanı. Nilufar'da ağ jup, ağ tarap özinin bar bilgen bilmegen üyretip jatırgan Mirgül anajanımızga bereyik. Marhamat anajan, özüñizdiñ jaqsı tilekleriñizdi bildirip koysañız boladı. Hürmetli qonaqlarımız, ballarımızdıñ baxt toyuna kelip atırgan ekeniz. Bilayım, osı baxt toy özlerine kutlu bolsun. Jaña ömirge kadem basıp atırgan eken. Daim so önüp ösüp baxtlı semiya bolup ketsin. Daim densaulıklary mıklı bolsun. So alımızda oynap külüp jüre bersin. So Kudagay. So jaqsı bilerin birge körüp jüre berek. Rahmet. Analarımızga bir kol şapalak urup koyaq. Altın tajlı analarımız hämişe aldımızda aman bolsun dep qalamız. Hämde özleriñizdiñ orlaryñızda tursañız boladı. Ortamızga kıdırıp aul aymaqtı ullı toydı toylağan. Ul kızı jup bolarda murındık atay enesi aylağan dep murındık anajanı Anar apamızı ortamızga mürat edeyik. Marhamat apa kelemiz. Prezidentleriñizge özüñizdiñ jaqsı tilekleriñizdi bildirip koysañız boladı. Marhamat. Ne, balam Nursultan, kızım Nilufar, sizlerge baxt tilemen, ak jol tilemen,
Ден сауыңыз бекен болсын. Хәме вақ жұмсарыңызда табыслар. Өбірлі шүбірлі болын. Ендігі жыл сілердің әлі тойыңызда да ұсындай жиналып, төрт көз сөйл, құдайым, хәмесін ұсындай нышалағаймыз. Бақытлы болғайыз. Хәме вақыт алдымда аман жүріп, күліп ойнап жүргейіз. Рахмет. Анарапа өз мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз алдымызда. Аман болын, қаяққа баратырсыз, қаяққа баратырсыз. Келін. Молодец. Мұрындық енесі Анарапамыз. Мұрындық ағамыз Әділбек аға қазір Россияда екен, орнына мұрындық анамыз жіберген екен. Рахмет деп қаламыз. Апа, тойлары оң болсын. Амин. Амин. Балалы болып атсыз. Балалы болған жақсы мекен? Жақсы. Жақсы болса, соны жақсы да етіп қатты-қатты айтамыз енді. Ал Анарапа, балалы болған жақсы мекен? Жақсы. Жақсы. Мошни деп қояды. Жақсы болады да, оны 9 ай өзін қиналып тумағаннан кейін, е? Пакет пайда болғаннан кейін. Болды, апажан. Рахмет. Өз мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Әлейім, перзенттеріңіз бақытлы, тақтылы шаңырақлардың бірі болуына біз тілектеспіз. Және де осы ата-аналарымыздың жақсы тілектері, ақ патиялармен бүгінгі тойымызды ашық деп жариялаймыз. Нұрсұлтан Хамден Нилуфар тарапынан ата-аналарымызға даярланған сауға салымырымыз, гүллеріміз бар екен. Соларды DJ Maestro музыкасында тапсырып алатын боламыз. Мархамат, ортамызда Нұрсұлтан Хамде Нилуфардың мехрибан анажаларына даярланған сауғалары. Мархамат. Азды үйреткен палапанына жүрегі бір ұман мехерге толы бір өмір тербетіп алақанында көклерге көтерген анамның қолы парвазды үйреткен палапанына жүрегі бір ұман мехерге толы бір өмір тербетіп алақанында көклерге көтерген Sultan Saray Restoranı fotoğraf jenerislerinin hizmetinizde Kalaverde Prime Cinema Studiosilerinin bugün hizmetinizde Elbette bugünkü toyumuz YouTube sosyal darmağından tikili alıp barıp berilip atırdı Bakıtka yetkergen akimnin jolu Janından kessendi arından keşpe Perzentim yelindi kızgıştay kora Turuluk sabahım saklayman yeste Bakıtka yetkergen akimnin jolu Ата-аналарымыз кетіп қалмаймыз, келін күйеулеріміз өздеріңіздің сыйлықтарыңызды барып тұрып алсаңыз болады. Және де диққат етіп барымызды ортамызға қаратамыз. Ата-аналарымыздың бір-біріне тайырлап қойған сауға салымдары бар екен, соларды да тапсыруға рұқсат етеміз. DJ-майсы тайырлап тұрамыз, әлбетте ата-аналарымыздың тайырлап келген сауға салымдарын бір-бірлеріне тапсырып қоюға рұқсат етеміз. Рахмет, DJ-майсы тойлары оң болсын ағайын. Хоп, қане, қол шапалақ! Azımı kalkımın destanlarda jırlanar Uncaktağı ak otağı ul perzentke arnalar Toy bazımı kalkımın destanlarda jırlanar Uncaktağı ak otağı ul perzentke
arnalar Hemni juurup şaup Nimanın kevlin tavup Ağayın jür kongsılar Jür bir gelikte toy sağup Yelbiye hem jigitle hey! Yerti tanın hizmette hey! Konuk şayımız tayın Kelgin niman izzette hey! Yelbiye hem jigitle Sağga salamlarımız. Qaraqalpaqtın milli şafallar jawul batırdı. Albette esteli üçün sürtlege tüsüp qoysağız bolady. Anorafa jaqınlaymız. Hemde fotograf jigitlerimiz de esteli üçün sürtlege tüsürüp qoya. Bugünkü kün ertengi tarih deydi. Osınday ajayip sahneleringizdi tarih betlerine muhırlap atırgan Sultan Saray restoranının fotograf jigitleri. Marhamat. Tandır tandırnan jaqqan. Şapşakka, tandır tandır nan japka Niman kütüp toy sağda, kevillerge jol tapkan Konak kütüp toy sağda, kevillerge jol tapkan Hadi alın jengele Rahmet Sultan Saray restoranı, ofisyant jigitleri tortlar tayarlap duramız Atanalarımız esteli üçün sürtlege tüsüp olgan bolsanız ayrıqça minnetdarçılığımızı bildirip alamız. Özleriñizdiñ silvorlaryñızğa otırıp alsañız boladı. Anorafa rahmet. Qala berdi murunduq yenesi Anorafamızdıñ kelin kewlerimizge sawğa salımlar bar eken. Tapsırıp alamız. Ay, orlarda turamız. Nursultan Hamden Nilüfar. Orlarda turayık. Gelir kassa, konsul kuba, jumsın taslap, jinaladı toyxanada ya. Jası kişi, ulusu da, bir-birine silasıqta. Hazırlısın arasında, kara kalpak toylarında ya. Basa jerde miman kelse, konuk şaylarına kirse. Hayran kaladı bizlerge, durup adetlerimiz. Rahmet. Demek kadirli mimarlar Anorafa, ayrıqşa rahmet murunduq yenesi usunday sovğa salımlar menen kelip atqan eken. Leyim sizning şaqrağınızğa usunday sovğa salımlar menen toyğa baru nesip etsin dep qalamız. Hemde bugünkü toyımızın eñ ajayip mäwitleri biri bolğan tort kesu märesimin baslaytğan bolamız. Olay bolsa diqqat etibarımızı ortamıza qaratamız. Bugünkü Nursultan Hamden Nilüfar'dan baxt toyuna tayarlanğan tort kesu märesimin baslaytğan bolamız. Operator ağalarımız Fotoğraf para bir qarab qoyamiz. Rahmet, kelemiz Nursultan Hamden Nilüfar. 2 jasın baxt toyuna bağışlap tayarlanğan tortlarımız kesildi elbette. Diqqat etibarımızı ortamızğa qaratamız. Demek qadirli mehmanlar, osı 2 jasın ömri usunday torttay mazalı bolsın. Biri ay, biri kün bolıp ortasında Jıldızları köp boluğuna tilekleşmiz. Qala berdi Qaraqalpaqstan Respublikasına eñ ülgülü belgili şaqraqlardıñ biri boluğuna tilekleşmiz. Olay bolsa Nursultan Hamden Nilüfar mazalı tortlardan bir-birine jegiz koyuğa ruhsat edeyik. Marhamat. Қол шапала ұрып отырып. Рахмет. Нұрсұлтан, сен настроениең бар ма? Ауа-ауа дейді. Түрі қатты серьезный екен, е? Олай болса, Нұрсұлтан, сенің жораларың арасынан еле үйленбеген бойдақ жігіттерден
Бүгінгі тойға кім келіп отыр? Баршылық па? Баршылық па? Ал, баршылық екен. Олай болса, бір жораңды ортамызға шақырайық. Атын айт. Атын. Бердақ. Бердақ. Қане Бердақ? Барма өзі тойға келді ма? Қане Бердақ. Мені жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, жігіттер, жігіттер. Сен үйленбедің бе еле? О, ұсындай красавчик жігіттің қызы жоқ десе қайда мен? Сәл шаққалау болуың керек екен. Қазір тұрып тұрамыз. Нилюфар, сіздің достарыңыздан тұрмысқа шықпаған бір қыз бар ма? Атын айтың. Яқ, дейді ғой мынақта. Бар. Аты? Назира. Назлымхан тойыс. Назлымхан. Ортамызда Назлымхан. Мархамат. Toyist var izinde. Toyist Nazlım Khan. Hop. Demek kadirli mimarlar Nur Sultan ve Nilüfar'dan yele üylenmegen. Turmuzga çıkpagan dostları yani Berdak hem de kim edi? Nazlım Khan. Nazlım Khan ortamıza. Осы достарына Нұрсұлтан мен Нилюфардың жолларын берсін деп Нұрсұлтан жорамызға Нилюфар ұстымызға жегіс қояйық бір қас. О, қатты үйленгін кемші ба деймен, я тарелікке жапыс батсаң о. Молодец. Молодец. Шайнамай жұрт жібердің ғой, қатты үйленгін жүрсең негізіне. Олай болса енді тарелкілерімізді достарымызға береміз. Енді ұсылардың құда қалесі ұсы жылдан қалмай, мен де үйлен кетейін, мен де тұрмысқа шық бітейін деп, қазір кім бірінші тарелкідегі тортты таусатығын екелігін көреді ғой боламыз. Тайын болсаңыз, Назлым Хан хамде Бердақ. Ал кім бірінші таусаткен? Диджей, кетті ғана, оп! Ай, стоп! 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 Өздері жеп атыпты ғой, мейманларға жегіземіз, мейманларға. Ал, бір екі кеттік. Кетті ғане, қане Назым Хан. Рахмет. О, Бердақ, рахмет деп атты. Таусамыз, таусамыз, тез, тез, тез. Назлым Хан, не қылдың? Еле жүрсен ба? Тез ет, тез ет, шаққалласамыз. Асықпа, жүр о, Назлым Хан. Рахмет. Өзі бір кусок торт, қонам тауса алмай Бердақ деген, о, төрге кетіп қалды, о. Ай, молодец! Мынаның расылам үйленгісі кеп жұрай дейін. Болды, болды, Назлым Хан, болды. Болды, Назлым Хан, өзіңді бас. Қалған өзің жеп қой, неқа кел, әй, неқа кел, неқа кел. Молодец, міне. Үйленбеген жігіт, әмде тұрмысқа шықпаған қыз. Ал, саған нәрмәлі шанс енді. Құда қалесе бейілден қалмай танысып күтті, чүстірей болып, яқшы ма? Ал, олай болса, барлық тойға келген, үйленбеген жігітлерге Нұрсұлтанның жолын берсін. Тұрмысқа шықпаған қызларға осы Нилюфардың жолын беріп, бейілден қалмай үйленіп тұрмыс құруына біз тілеклеспіз. Бердақ хамде, Назлым Хан, рахмет. Айрықша міннетдаршылығымызды білдіріп қаламыз. Рахмет.
Barça kadirli mimarlar biz toyumuzda devam ettiremiz. Ortamızda elbette Linda ustazımız bir neşe metlerde ökülüp durun sorap kalamız. Jende şampanski atu meresimin ötkeret oğun bulamız. Demek Nur Sultan'ın toyundağı şampanskiydi. Kaysa jorası atatı olgan bilip alayık atı kim? No, oylandı o mu? Kaydem deydi o. Yok ba. Olay bolsa Nur Sultan oylanıp oyna jetip şampanskiydi kim atatı olgan ornında oturup bilip alona. Tilek az, olay bolsa duramaz hamde ortamızga Nur Sultan menin Nilufar'dan toyunda lenta kesimen deyip jürgen karındaslarımız var eken. Karındaslarımızı mürat etip alayık. Lenta kesuge taqmaqlardı yadlatıp toyga alıp gelip oturgan ajapalarımız, kişilerimiz, kışkantay karındaslarımızı kasımızga jibirek. Lenta kesu maresimini ötkeremiz. Ondan keyin bolsa albette Linda Dance Show kızlarının Karakalpakşa ayak oylarımen toyumuzu davam etretip olmalamız. Hazır bolsa ortamızga lenta kesimen deyip gelip oturgan karındaslarımızı mürat edemiz. Merhamat. Hadi gelin. Al, karındaslarımız geldi. Tanısı olayık, atın kim? Tumaris. Tumaris. Senin atın kim? Eleonora. Eleonora. Maladesi. Olay olsa takmak yadılıp geldiniz be? Tumaris, takmakın var mı? Aytağı. Takmak yadılamakan konu. Yok. Men baraman, baraman. Men baraman, baraman. Küle veredi. No, küle veredi konu. Yadladı ba gelmeyim adam degen. Az men... Kara, kara Eleonora aytsın. Sen yadladın ba? Bol. Az Eleonora aytat, birinci kine sen aytasın yakışma. Ket gane, ayt. Men baraman baraman, ajağam men kişemnin bakıt oyun aşaman. Mına koluna kayışa alaman degen jelleri jok ba? Ne menen kesesin? Al az tumar iş şaksa baydat, kettik. Men baraman baraman. Koluna kayışa. No, maladez, ajağam men kişemnin. Bakıt oyun aşaman. Maladez, kolu şapala kurup oturayık. Jene barma, takmağın barma jene? Ya boldu yakışı. Olay bolsa iki karındasımızga lenta kesuge ruhsat edemez. Marhaba. Ana hop, kol şapalaklar meni. Kızım, menin ayday kızım, mağan uksır közün. Kılıklarından mapmazam kızım, menin ayday kızım, mağan uksır közün. Bugünkü toyumuzda YouTube sosyal tarımağına tıkılıyor altta bir adıgan Prime Cinema şirketlerine ayrıca minnettarlığımızı bildirip alamız. Rahmet. Lentalar kesildi. Nur Sultan Hamdi Nilufar sizler üçün tayarlanan dasturxalarınızga oturup alığınızga biz ruhsat edemiz. Hamdi toyumuzda Asatbek toyumuz bugün show tarzında ötüşü üçün show balet kızları kelip oturdu. Kim kelip otkan bilesin ba? Yek. Olay bolsa haz tanıstıraman ortamızda Linda Dance Show kızları. Karakalpakstan Respublikasının en gözal kızlarından kuralgan Linda Seytmuratova'nın Linda Dance Show grupası. Marhaba. Hayırla verip naz etken her nazında gül periye kız doksanda şaz etken her nazında gül periye kız doksanda şaz etken hey, ak ak bak yukka dada şaş bağları şaşaklı şaşalı tolgan moncaklı kıpşan belli ken kuşaklı kalçılıktay buralgan körgenler aklın alan karşıgaday kıyallangan yer kıbeti gülcangan karşıgaday kıyallangan yer kıbeti gülcangan uzağına kaçırlar
aklına atılma. Bulu toyda baslasın her at gibi sen bayrakka. Bulu toyda baslasın her at gibi sen bayrakka. Şaşmaları şaşaklı, şaşalı kollar moncaklı, kıpşak belli kim uşaklı. Adım bulsa balansa, şanlı vodka jalansa, adı olsa şigitlere sulu kızdı alansa, adı olsa şigitlere. Kültürümüz ağzı var, aslanacak tamaşa. Gelin kalbe koymasa. Linda Dance Show kızlarına öz minnetdarlığımızı bildirip kalamız. Hem de toyumuzu. Ajayip saz söhbetlemen devam ettiğin bulamız. Bugünkü Nur Sultan Hamdi Nilüfar'dan toyuna gelip oturgan. Karakalpaksan Respublikasına hizmet körsetken artist. Europa Plus, Kazakstan Silgı Laureatı Miran Abdullayev. Yani DJ Miran ortamızda. Berşeniz ortamızda oyun zavka mürat etip olamız. DJ Miran ortamızda. Marhamat. Bır bır bır. Assalamu alaikum, sonda bir, aşıpan bir öz şapatladım anne. Rahmet sizge aşıpan, Allah razı olsun. Sütü gürük de neyiz, bugün toyu yoşlandırıp ötküzü için sizlerden bir azğanday padişik olu gürük boğandı. Bugün biz iki jastı kutuklap kev oturmız, iki jast bağıtlı olsun, muhabbatların mängi olsun, sizlerden ürünüzü de sonday toylar köp olsun deyip, bir yoş kostlarımızın namedemiz. Davay tebarımız bugün toyu esne kalsın, ortamızda çıkıp, adışı oynap, esne kalarlıgı ötküzemiz. Marhamat, toylar toyga ulaşsın. Kuanış Han Nurcamal'dan kürmetli, merhamet. Hami oyuna. Bugün yendi. Hey!
Başım ağlayım bacanım. Süydüm seni kalay baykamadım. 360 buğunum ajalım. Taratatın sen sulusun bağım. Seni körgen adamdar köşede alandar. Yoş kastamız var ama deba. Hey, jastar gayda gani başı ortağa. Kolunda şomadan canım gayda varasın. Kümülün kalagan üstü jasa balasın. Elim meni sarındasın, jarılasın, jalındasın. Kıymay, kıymay, kıymay. Negatif oylama, sezimim men oynama. Başkaşa mahabbat. Батым прощай, уоу, кетсен кет.
yaşay. Gitti git davay, umuttan jay jay. Махабатым гудбай, махабатым прощай. Куштасам с тобой, енді той отбой. Шо костарымыз давам етеді мархамат сіздер үшін. Не қылдейді? Мәңгілік мекендейсің жүрегімде. Қаламын сұлулары
seni nişanım diginim de. Ayday sulu ay sulu ayalım ay. Bozu sigir sulu ama bayanım ay. Jıllar ötsün aradan beni kasar. Süyüm öken ben seni bayağıday. Ayday sulu ay sulu ayalım ay. Bozu sigir sulu ama bayanım ay. Jıllar ötsün aradan beni kasar. Süyüm öken ben seni bayağıday. Salaman bolasın. Jeneden toyxonamızdan salsanımızdan dremiz. Seni sentri qoğuslardan atlarla barxımaq. Qoğuslarımızdan dremiz. Seni sentri qoğuslardan hürmetleyle barxımaq. Sentinin konuslardan atlarına var baba. Yeniden
sağ sanımızdan Tremes Sersen Baydın Benşen Grup Alan son sanı kürmetlerle Markabat Şarabat'tan atlanan o sanımızdan Tremes Sersen Baydın Grup Alan son sanı kürmetlerle Markabat Postlarımız Sersen Baydın Benşen Grup Alan son sanı kürmetlerle Шарафат, давай, давай, хватит. Эшкинге айтпа, астар там это. А где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом где-то мартап жёг, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь шаг. Где реагенты, чекни глаза. Кармане пятка и пятка, докта. Кармане пятка и пятка, докта. Sen baydın ben şu grupa lansın sen de hürmetliyle barkıma Şarap attın atın kozlarımızdan etremiz Şarap attın atın barkıma Nursultan'ın kolektiğin dostlarının adına var kımar Omar'dan atlanan Nursultan'ın kolektiğin dostlarının hürmetlerine koslarımız Nursultan'ın başı kolektiğin dostlarının hürmetlerine Seni sorayman Akkan sulardan da Seni sorayman Gelir mi kendi Yoluna karayman Muhabbatın Benim muhabbatım Yüzgün zamanlardan Seni sorayman Akkan sulardan da Seni sorayman Gelir mi kendi Yoluna karayman
Sersen Bayt'ın grup olan şanasın şanasın hürmetler de var. Hıvat dostlarımız zahim etremiz. Sersen Bayt'ın grup olan şanasın şanasın de var. Hıvat. Dostlarının adlarına bak, bak dostlarımız devam etmemiz. Nur Sultan'ın üniversitesi grupalı asosyanın adına bak, bak. Oy yaşamız he! Ulanmaka hanım şınbay kalası. He! Şok şok şigitleri bar kolunda sazı. Kızlar gozaldır şınvalı nazlı. Gelin dostlar şınbay elenen. Ulanmaka hanım şınbay kalası. Şok şok şigitleri bar kolunda sazı. Kızlar gozaldır şınvalı nazlı. Gelin dostlar şınbay elenen. Şınbayının şarbazarı lel anaman ey. Mimalların var mekin dev oylan aman hey. Miman dost dev atalgan gelmiş şınbay. Oho şınbayım, ek şınbayım. Şınbayının şarbazarı lel anaman ey. Mimalların var mekin Şınbayım, ek şınbayım. Bağlarında bülbülleri jaynap sayrağan. Dalasında kış yigitler kulüp oynağan. Kelin dostlar, kelinler, kelin marhamat. Kelin dostlar şınbay elene. Bağlarında bülbülleri jaynap sayrağan. Dalasında kış yigitler kulüp
Kelinler, kelinler, kelin marhamat. Kelin dostlar şımbay elene. Şımbayımın şarbazı arınayla aman ey. Mimalarım var mikindi boylan aman hey. Miman dostu batılgan gelmiş şımbay. Oh oh şımbayım, eh şımbayım. Şımbayımın şarbazı arınayla aman ey. Mimalarım var mikindi boylan aman hey. Miman dostu batılgan gelmiş şımbay. Oh oh şımbayım. Рахмет. Ойнаган аяқ қолларыңыз салмасын деп қаламыз қала берді. Өздеріңіздің сыйлықтарыңызға отырып, ортамызды ашып алайық. Бүгінгі Нұрсұлтан Хамденефардың тойын давам еттіретін қон боламыз. Және де өзінің ашайып аяқ ойларымен келіп отырған ортамызды ашамыз. Әлбетте, ашайып аяқ ойларымызбен бүгін тойымызды давам еттіретін қон боламыз. Ортамызда Линда Дэнс Шоу қызлары. Marhamat DJ Maestro get. Şafala kurup kolla kuatla oturay. Линда Дэнс Шоу қызларына бір қол шапала құрып қойық. Линда Сейтмұратоваға айрықша мінедашылығымызды білдіре қаламыз. Рахмет, біз зауым етіреді қумаламыз. Әлбетте бүгінгі келген меймаларымызға жайып, сауғаларымыз тайын тұрыпты. Олай болса, Асат, командаң ұсы жерде ме бағынағы? Қане, біздің тәріп бар ма бәрі? Нормальны ма, ұйқылап қалды ғой аяқтағылар. Бір, екі, үш, төрт столда ұлы ма настроение жоқ, алайын. Не болды сіздерге? Қане, бір көр жіберейін және, біздің тәріп тек көрейін да. Қойып тұрың, ау, апа? Қане, кет, біздің тәріп!
Ana jakta bir kız şapalak urdu bolgan. Al olay bolsa menin tarifim azayıp kalgan, bırak azaysa da nastroyine jaksı kuda kalese. Al menin tarifim kettik kane. Молодец. Браталар, рахмет. Молодец, мужик. Енді де орнынан тұрып, шапала құрып, ысқыр жіберейік, яқшы ма бір мәрте. Олай болса, менің командам. Кетті! Молодец. Молодец. Демек, қызы бар шаңарақ пайызы бір бақ. Қызларсыз өмірде жанар машырақ. Ол ана, ол жолдас, ол өмір гүлі. Солықтан да қызды сыйлар. Мәрт Қарақалпа. Қарақалпақ жігіттер, кетті! Қарауыл бар ғой, біздің командада мәрт жігіттер отырды. Құда қалесе, мен ұтылып қалмаймын деген үміттемін. Бағана айттым ғой саған. Нақты апаның өзі жетеді сен командаңа бар ғой. Апа, барсыз ба? Настроение жақсы ма? Нақты отамыз ба? Болды, подаркілер бар, актив болып отырың, жақсы ма? Ысқыратын балалар жоқ та, бәрі қызлар екен, не? Ал қызлар деп бақырады ғой. Ысқырың дейді, ай, ысқырып отырың да? Кет, қойып тұрың, және бір көрейік. Қане біздің тарап! Қане, о! Ана бір столда бір қыз аузына қолын салып ысқырып отырып еді жаңа. Молодец, көз сүймесі. Молодец. Ал олай болса, бүгінгі тойға келіп отырған меймандар Нұрсұлтан менен Нилуфардың тойында викториналық ойларда қымбат бағалы сауғаларымыз тұрыпты. Ешқайсы бірі арзан емес. Әмде кеше маған Нұрсұлтан Асат менен бізге ойласуға келген уақытта мынандай деп ілтимас етті. Менің тойымда тойға келген меймандарға ең бірінші викторина шыққан уақытында автоматик тәрізді бір адамға 200 мың сом ақшалай сыйлық берейік деді. Нормал емес пе, бірден 200 мың береді. Разысыз ба? Демек, бұл 200 мың сомды қалай анықлаймыз? Біз сіздердің келуіңізге Султан Сарай рестораны официант қыз жігітлеріменен қаттыға таярлық көрдік. Әмде 200 мың сом ақшалай сыйлықты ұсында етіп анықлап алуға келісіп алдық. Қазір тойға келген меймандар Асаттың командасы ұтып кетуі де мүмкін, яғни менің командам ұтуы мүмкін. Ол белгісіз. Кім ұтатыны белгісіз. Демек, 200 мың сом иесін қалай анықлаймыз? Қазір алдыңызға жайылған дастурханларда тарелкілер тұрды. Дұрыс па? Тарелкілер. Бір тарелкінің астында, тек қана бір тарелкінің астында тойлар оң болсын деген жазу бар. Сол жазу қайсы мейманның тарелкісінің астынан шықса, Нұрсұлтан тарептен 200 мың сом ақшалай сыйлық соны көп болады. Ал олай болса. Көрің біздің тарап қане. Қаяқта көрің. Ол Made in China деген жазу аға. Біздерге тойлар оң болсын деген жазу керек. Көрің көрің апа. Ана қыз кисаң астын қарап отырды ғой. Тарелка деп атпыз, тарелка. Тарелка деді. Е, ане, бар ма? Ау, ана кішкентай қыздар Нұрсұлтан мен Нилуфардың тарелкасын қарап отыр ғой. Бар ма екен ағайлар, мен командам бар ма? Тойлары оң болсын деген жазу жоқ па? Нияқта бар ма? Жоқ дейді. А? Официантлар жинап кетті ғой дейді. Я, жинамады оны. Бар ма екен? Жоқ. Нұрсұлтан, көрдің ба ақша деген адамға нелер істетпейді, я? Ана қызды айтаманы тарелкі десем, кисаң астын қарап жүр, неге қып отыр деймін? Анердегі апа 4-5 тарелкінің астын қарап тұрса да ғой, деп. Молодец, сәл ертелеу келіп, сонда айтып, жәрдем беріп жіберің дегенде, ешкім көрінбейтін оны еді, ә? Ай, молодец. Әлбетте, 200 мың сом ақшалай сауғаларымыз жоқ, бірақ та хәмесі қымбат бағалы сауғаларымыз сіздер үшін тайын тұрды. Құрметті меймандар, викторинамызды бір белсенділікпен өткеріп алайық, себебі бүгінгі тойымыз Prime Cinema жігіттері тарапынан турлай YouTube социал тармағына алып барып беріліп отырды. Олай болса, ортамызға, төрімізге Нұрсұлтан мен Нилуфарды мәрт етейік. Келің түсін. Нұрсұлтан мен Нилуфар түсеміз. Келің. Ортаға кел. Hop, hop.
Stop. Nursultan, sen nastroyeñ normalny ma ya türiñ öz boğanı sonday ma? Türiñ boğanı ma özi? Oyınlay berme, toy özine jawap ketedi. Bana Berdak klasnıñ ballarına 100 dollardan jazdıramız dep özi 50 dollar jazdırıp jiberdi al aytayın. Berdak qani? Qaytıp am ketti ma dedim ol. E, barsam ba? 50 dollar tıkıp jiberdi al ağaylar, mınau bilip qoñ. Al olay bolsa, davam ettiremiz. Мен Касыма Нұрсұлтанды алып кетемін. Кет, Нұрсұлтан. Кел. Бара бер. Ойланып отырды ғой. Кел, аға. Хазірден Нилуфарға үйреніп қалғанда кетіп барады, ойланады. Нилуфар тұра берсем бе екен ә, деп. Молодец. Ал, настроение жақсы. Ойнаймыз ғой, а? Өзі өмірінде бір мәрте ұсындай ұлы той болады. Оның Сұлтан Сарай деген үлкен тойханада беріп атсаң, енді сен ойнамасаң, мен ойнаймын ба? Ойнаймыз ба? Әзір олай болса, Нұрсұлтан Ақлебастағы келіншегінің қасына диджей қосып қойып береді, ойнап барады. Ойыны жақсы шықса, әмме бірге шафала құрамыз. Ойыны қонша емес болса, шафала құрмай тым-тырсы отырамыз. Олай болса, Нұрсұлтан саған үміт, диджей маэстро кетті. Стоп. Мынау не мынау? Патратқа баратқанда, ерексуге баратқанда өп баратсаң ғой. Кел тұр. Мына жақтан шығайық кел екеумізге. Қатты жүгіріп шығамыз, яқшы ма? Сен үйлендің, сен қуанып атсаң, яқшы ма? Ана жерге де бір төрт адам жүгіріп барамыз да ойнап кетеміз. Олай болса, тайым болсаңыз, 1 2 3 кеттік Нұрсұлтан. Үйлендім мен. Ойдағы ескім. Қалды ер ескім. Stop. Нұрсұлтанның ойыны ұнады ма? Жоқ. Ойыны ұнады ма? Ұнамады дейді. Ұнамады дейді. Өле ғой, кел менің қасыма. Нұрсұлтанның сондай қылығы бар екен білетін бе едің? Мынау не деймін де, Нұрсұлтан, маған қара. Нұрсұлтан. Мынау не мынау? Ол бір жақсылап, еші-беші қолды жіберіп, яқшы ма? Ал олай болса, тайым болсақ, кеттік. DJ Маэстро. Қане, оп! Қайырланамыз. Қайырланамыз, қайырлан. Қара, қара. Елге тұр. Кет! Қане, оп! Оп, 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 оп! Оба! Ол шапалық! Қане! Молодец! Оо! Жигер музыканы! Қана! А, поддержка! Қатанымды гүлі, оқсызлар, барын ойы кеп, шоқ қызлар. Қатанымды гүлі, сізлар, барын ойы кеп. Болды, болды, қоя қойыңыз. Қойып тұр, қойып тұр. Жүдіп поддержкеге дегенге семен неге атыр қомналар. Кел тұр сұрайық, ұнады ма, ұнамады ма? Ұнады ма? Яқ. Яқ дейді. Яқ дей береді ғой, аяш ішінау күйеуің ғой сенің, қайда-қайда бешере күйіп пісіп атырыпты ғой. Бір мәрте ауа десең не қылады саған? Яқ дейді ғой. Ал Нұрсұлтан. Қане, последний рет бір ойнай. Стоп. Иә? Орнына ойнап ақ берейік біз. Орнына ойнап берейін. Қой, ұят болады. Ай-ай-ай, тұрың, тыныш тұрың. Ағайлар жүгіріп кете береді екен, тұрың ау. Өзі ойнайды әзір. Ал Нұрсұлтан, мен яқ деп атқан жоқпын, мен не қылайын енді? Келіншегің яқ деп атыпты. Ал диджей басқа бір қозы қоямыз. Нұрсұлтан кеттік, сендім саған. Поддержка етіп тұрамыз, қолы шапала құрып қояйық. Мен айырдым шіркін мынау. Қош тойымын тоқтауға келіп тұрған дүре. Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген кластастарым да бар. Стоп! Ұнады ма? Ауа. Ауа дейтті. Ауа дейтті, жұртыңның бәрін ертіп келдің ұғасыңа. Көрдің ба әне, ұсындай семияға тұрмысқа шығып атсаң сен. Молодец. Кел, тұрва. Ортаға тұрва. Бір терлеп аған шарсаң, е?
bir terlep aldın. Şimdi Kıtay külüp nastroyine boldu. Bu oyun jaksı jibiretken negizi. Maladies. Poddershka rahmet. Maladies. Şimdi sal artla oturamaz. Hemde Nursultan menen Nilufar'dan tayarlagan sağğalarının iyilerin anıqlaytuğun bolamız. Biz sorau veremiz. Sorauğa kim birinci duruş cevap beredi? Sol sağğalardan iyileri buladı. Allah bolsa körek. Kolumuzda götüremiz, ornumuzda oturup bağırmayımız, kol götüremiz. Yağ, yağ. Sorau beri balayınca şeyle men. Sorau vermedim o yele. Al olay olsa bizde birinci sorau. Demek, kadirli mimarlar birinci sorau. Kol götürek yakışma, bağırmayımız. Ayıl adam, ayıl adam, kaysa ayda az söyleydi. Ua sarda, ne yaptın? Sarda birinci kol götürdü. Öz kızlar biledi, kızlar kaysa ayda az söyleydinin. Al. Ayıl adam kaysa ayda az söyleydi. Fevral. Fevral nege? A? Nege? 28 günden bitedi. 28 günden bitedi ya? 31 gün bolsa 31 günde de söyleye beredi ta bul. Maladies. Bizlerdin qasımızğa. Rahmet. Bizlerdin qasımızğa oynap kelesen, sawğandı alıp ketesen. DJ Sarı qızğa bir qosıp qoyamız. Ana azanda sihir soğuğa çıkartın kızlar buladı, şeyleginiz la. Bugün neşe litre istalat kemen aydı. Sonday bol batır, ke kayttan. Bir oyna, no, ana muna padarık emes muna osağan. Muna stol, poddershka berek şiş na kızga. Al, tayım olsak atınız kimedi? Aysanem. Aysanem ortamızda. DJ Mayas. Tumar keldi. Молодец. Отыра бер бар. Рахмет. Қиналып келіп отыр ғой деп не? Үйалып отыр просто кітті. Үйалын қырап отыр. Ал мен тарапымдағылар бірінші қол көтерің жақсы ма? Құда қалайсыз сізге беремін. Ал олай болса, кейінгі сұрау. Жазы қысы ақ ол не? О, красавица, айтамыз. Жазы қысы ақ ол не? Қайызғақ. Е? Қайызғақ. Қайызғақ. Дұрыс, жазы қысы ақ бұл адам басындағы қайызғақ. Кел. Кел. Олимпиададан бірінші орынды алғандай зор деп қояды. Нұрсұлтанның туған қарындасысын деймін, е? Яқ, мамалары туысқан. Мамалары туысқан екен. Олай болса, Асатбектің қасына ойнап барасаң, сауғаңды алып кетесің. Бір жақсылап ойнап бер, яқшы ма? DJ Маэстро кетті. Қане, о! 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 Оп! Оп! Стоп! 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 Асығып атсаң ба? Қайту керек па бір жаққа? Темп қаяқта қалды, қосықтың былай кетіп алды. Не сауға береткен дегенде. Кел, жақсылап ойнаймыз. Бір кітай темпке түсіп, яқшы ма? Ал олай болса, ажайып, менің командамнан шыққан қызға DJ Маэстро кет. Айра, молодец. Қойып тұр. Және сауға ұтып алғың келе ма? Алай. Және бір сора берейін ба? Болды, аңсыз. Анау, нуй анау? Люстра. Люстра? О, бармақ қой мынау. О, болды, қоя ғой бар ол. Білмейтін ол. Ал олай болса, дауым етіреді ғым боламыз. Ұсы сорауды табу қаншелі аңсат болады ғын екен асы көреміз. Елу менен жүздің арасында неше тоғыз бар? Елу менен жүздің арасында. Ақ көйлектегі красавчик. Елу менен жүздің арасында неше тоғыз бар? Тоғыз. Я? Тоғыз. Тоғыз бар ма? Молодец, қате.
Ayt ayt. 50 менен 100'ün arasında neşe 9 var? 19. 19. Молодец, Кате. На, кішкентай қыздар, айтып біреу айтсын. 5 9. Кате. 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 Ал. Бердақтан естеміз. Ал, естейік. Демек, 50 менен 100'ün арасында неше 9 бар? 1 9, бәрі 9 ғой. Э? 1 9 бар ғой, бәрі 9 ғой. Кате. 16 9 бар. Молодец, Кате. Ал, айт апа. 6. 6. Кате. Қой, мына жақтан естейік, айыз. Кате. Дұрыс па, Кате ме айтасаң? 5. 5. Кате. Кате, қойт, қойт тұр. Менен. Я? Менен. Менен дейді. Яқ, яқ, яқ. Ал. Ұлыма жоқ. Ұлыма жоқ. Бердақ, Бердақ айта жақ. Бердақ, Бердақтан естік, қойт тұрын, қойт Бердақтан. Айт ал. 50 менен 100'ün арасында неше 9 бар? 10. 10. Кате. 14. Аз. 50 менен 100'ün арасында неше 9 бар? 14. 14. Молодец, Кате. На, на, неяқта ест, Азиз. Ұлыма жоқ. Жоқ ұлым. Я, яқ, бар. Азиз, ест, Азиз. Бесеу, Кате. Яқ, есіт, қара. Айт, брат. 14. Кате. Азиз. Ал, апа, ашпа. Айт, неше 9 бар? 59. Кате. 59 нес? Азиз. 20. Кате. Кате. А, орлы. 15, 15. Молодец, 15. Кел, кел, абажан. Кел, абажан. Мына қарындастарымыз сәл артылау тұрып тұрайық, сәл артылау. Ал олай болса, 50 менен 100'ün арасында 5-еу емес, 9 емес, 10 емес, неше 9 бар? 15. 15. Неге 15? Қайдем десе шаба. Біреу айтып жіберген ғой оны. Онда өзім айтайын. 59, 69, 79, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99'da 2-у бар. Общий 15, 9 болады ағайлар. Олай болса, атыңыз кім еді? Зүлфия. Зүлфия апамызға диджей маэстромызға кеттік. Қане Зүлфия апа? Қане, оп! Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талса да, жоғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талса да, жоғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Болды, болды. Аба, қоя ғой, болды. Аба, кел. Мен қасыма кел. Зүлфия апа, сізге және бір сұрау беремін. Дұрыс жауап айтсаңыз, мына подаркінің қасына және бір подарки беремін. Яқшы ма? Тыңлаймыз. Қорада тұрады, шөп жейді, тық-тық-тық-тық ет жүреді. Ол не? Ай, тыныш, тыныш, тыныш. Қорада тұрады, шөп жейді. Айтпаң, айтпаң, яшыма айтқаның шаш түсіп қалсын айтайын. Мынаның шашы кетіп қалған уж. Ал олай болса, қорада тұрады, шөп жейді, тық-тық-тық-тық-тық етіп жүреді. Ол не? Тауық шығады, тық-тық етіп жесе. Шөп жейді деп атпан апа, шөп жейді. Сіздің үйіңіздегі тауықларыңыз шөп жей ма деймін, ә? Ал олай болса, бір шанс. Ай, тыныш, тыныш. Кітті шетке шығып тұрайықшы. Апа, бақырып жіберші. Апа, бақырып жіберші қыза. Ал олай болса, қорада тұрады, шөп жейді, тық-тық-тық-тық-тық етіп жүреді. Ол не? Ат дейді ғой. Ат? Кате, ол ешек. Апаға, Зүлфия апаға бір қолы шапалақ болсын ағайлар. Рахмет, Зүлфия апа. Енді қараң, сіздерге сауға берейін ба? Әмеңізге сауға берейін ба? Бір ойын ойнаймыз. Актив болған адамға сауға беремін, яқшы ма? Жасырын башақ деген ойын ойнаймыз. Ал, мен кімді көріп қоямын, соған сауға бермеймін. Кімді көрмесем, соған сауға беремін. DJ, 1, 2, 3,
Kettik, jasırnamız. Ana kız kört turpan seni, kört turpan. Körmeyi kalayın sizlerdi. Mades, ortağımızda süyüp açmasak bu maydı eteyin. Kıtay kasınızda alıp oturayın degen namzat çok da. Arhayın özlerime özlerim reakta. Al olay olsa Nur Sultan menin Nilüfar'dan toyun kızdıraman deyip kelip oturan ağayelerimizden 10 adamdı. Yer jigitlerimiz, kızlarımız, afalarımız, jengelerimizden 10 adam. 10 adam, hani bizim tarifte. Kel, kelin. Neşe oldu? Gördüm. Gördüm, jasın kal. Jasın kal, oras gördüm. Karap durpan o men, körüp atpan o. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Jene 5 adam, jene 5 adam. Kızlarımızdan kosayık, kızlardan kosayık. Ya 5 bala, 5 kız bala koysun. 5 bala, 5 kız kosayık. Al mınanı, al mınanı. Hayır, koy. Hani, hani, çıkayık şene. İki kız var mı? İki. Biriu. Boldu, boldu. Boldu, stop. İki. Biriu, iki, üçü, törtü, besi, altı, jeti, sekiz, toğız, on. On bir bok kutu. Bir jigit benen hoşlasımız gerek buladı. Olay bolsa, özleriniz kelisi olan. Biriu, iki, buna neşe bok kutu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maladis. Na, siz jana sauğa aldınız go, sauğa almağanlar sauğa alatğın boladı. Mına stol, yaq, mına stoldan jane sizdin dostlarınız bolsa kerek, e? 2 kızdı jibirek. Bir şoq, jaqsı oynaytğın kızlardan 2 adamnın atın aytın. Gülşehra. Gülşehra. Ya bol brat azır on kengi de turup tura ber az. Kızlardan Gülşehra kim o Gülşehra? Gülşehra kengi aqa. Jene bir kızın atın aytamız. Jene biriu, jene biriu. O kolun kötergen kız, kelş kelş kolun köter, tayarlanıp oturamız. Kel. Kel. Şimdi iltimas sizlerden, sel artlau tutturayık iltimas, iltimas. Yerden sizlerden toyunuzda sütçürse sizlerge jakpay deyteyin. İltimas, son için sel artlau oturayık. Tanısı balamız, iki adım armalı oturayık. Bir, iki adım, o. Su gözlerine alır, jakılaydı. Jakılan, şakpaydı ana jigit öz. Şakpaydın jigit ko. Al, tanısı balamız, atınızda aytasız, hamde kim tarepten kelgelerinizde aytıp demiz. Git. Atımız yuvar, ülken balan jengez mi? Ülken balan jengesi, maladies. Gülşehra Nilüfar'dan padrugası. Nilüfar'dan padrugası, kanday padrugası? Gruppası. Gruppası deydi. Atım Ziyada, balan jengesi mi? Maladies, Ziyada. Nur Sultan'ın ajapası mı? Nur Sultan'ın ajapası. Gülsanem, gruppasının. Gülsanem, gruppasının kızı. Berdiyar, Nur Sultan'ın jeğeni. Молодец, брадар, разговор жоқ, даусыңа разговор жоқ сен. Қай, мен яқпен танысып берейін онда, бұлай барайын. Атыңыз? Лиза. Лиза, қандай таныс? Нұрсұлтан Бөлесі. Бөлесі? Кім дедің сатын? Лиза. Лиза, Лиза, сіз? Мерәзіз. Нилюфардың інісі. Нилюфардың інісі, сіз? Қуаныш. Нүріктің жорасы. Қуаныш. Нүріктің жорасы. Сіз? Бердақ. Нүріктің класласы. Класласы. Родной ғой енді, иә. Келін танысып жібере қояйық та. Мысалы үйретіп жатыр ғой сізге. Қандай ғой ойна деп. Атыңыз кім? Халек. Кім? Халек. Алик. Халек деп. Халек. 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 Иә, қайықтан. Нүріктің інісі. Нүріктің інісі. Болды. Аш шартларды айтады. Актив болың. Естің жақсылап. Қане, енді сәл артыла отырамыз. Хәммеге көрінсін. Ілтимас, ажапалар, ілтимас, ажапалар, ілтимас. Сәл шетле отырып алайық. Ал
Мені жақсылап тыңлап аламыз. Математикадан хаммен жақсы білесе, орысша сан, яқ дейді ғой, үй жәлім ша. Үйлендің ба сен? О. Кішемді әкелдің ба? О. Қане кішем? Мехри. Мехри кіше қане? Мехри кіше? Қолды көтеріп қой. Ажағамның шашы қайықта кіше? Молодец, братан, көз тимесін. Бақытлы болың. Демек, жақсылап тыңлап тұрамыз, шартты түсіндіріп өтемен. Демек, әзір 3-6, 9, 10, 11 адам болып тұрыпты. Ұсының арасынан 2 адамды әстен шығарып жібереді оң боламыз. Әзір бірінші ойының шартын тыңлап алың. Демек, орысша 10-ға дейін хәмме санап білеміз, е? Білеміз ба? Міне. Олай болса, әзір бір орысша, бір қарақалпақша. Бір орысша, бір қарақалпақша. Қандай болады? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 боласыз. Яқшы ма? 11 ауа. Бір орысша, бір қарақалпақша. Түсіндіңіз ба? Ауа. Не дедім? 11. Өзің 11, яқшы ма? Өзің 11. Мен айтып отырпан, бір орысша, бір қарақалпақша. Бір орысша, бір қарақалпақша санайтығым боламыз. Бірінші адам орысша басылса, екінші адам қарақалпақша, орысша қарақалпақша болып кетеді. Егер бұяқ қарақалпақша басылса, орысша болып кетеді. Тайым болсақ, кеттік. Один. Қатты-қатты айтамыз енді, яқшы ма? Тиш-тиш. Бір, екі, үш. Один. Екі. Три. Төрт. Пет. Алты. Молодец. Молодец. Үйреніп алыңыз, е? Сіз албырман, құда қалесе, әміз жақсы болып кетеді. Тайым болсақ, кет. Бір. Два. Үш. Четыре. 5 6 7 5 Өзің 5, өзің 5. Өзің 5. Қайтып ам кете береді ал айтайын. Қалеген жерде қайтып кетеді ал. 1 2 3 кет. 1 2 Еш көрін дейді. Ал ұрау адырды. Жақсап, тайын тұрыңыз соңшын шаққалық бенен, дыққатлық бенен. 1 2 3 кет. Азин. Адин. Ай, үйретпен, үйретпен, үйретпей тұныш тұрын. Яқшы. Қатты қатты айтамыз, яқшы ма? 1 2 3 кет. 1 2 Молодец, құрбақаның еті. Ал кет. 1 2 3. Адин. 2. Молодец, красавчик. Алар оқымаған ба деймін негізі? 10-ға дейін санап отырмыз. Дилем 100-ге дейін санап отқан жоқпыз. 1 2 3 кет. 1 2 3. Кетерей. Молодец. Бар, қайт. Астен, абырой барда үйге қайт. Басың қасып кетіп бағдыр. Енді жақсылап іті бар мен қараң. Енді бір ойын шығып кететін болады. Бір, екі, үш, кеттік. Екі. Три. Төрт. Бес. Молодец, қаладес. Төртінес, не қайтып адырып тоғы қарақалпақшасын. Бір, екі, үш, кеттік. Әдей. Два. Молодец. Абырой барда үйге қайт жора. Молодец. Рахмет. Ал енді 9 адамды анықлап алдық, дауым етіреді ғой боламыз. Енді кім шаққан болады сол ойында қалады. Кім шаққан болмайды әстен кете береді. Яқшы ма? Бірінші болып біз айтқан тапсырмаларды орлайды ғой боламыз. Әзір ең бірінші болып тұрған жеріңізге бір-бір стульштен әкеліп отырып аламыз. Кеттік. Қана кеттік. Ай, абайла, абайла. Бір заттан қап қоятындай болып жүгірсең ғой. Асықпай келе берсің. Ал, отырып алдыңыз, е? Енді жақсылап тыңлаймыз. Әзір DJ қосып қояды, ортаға шығып ойнайсыз. Мен DJ стоп деймін. Қалеген бір хәріпті айтамыз. Столлардан сол хәріпке не зат келеді, соны алып келіп, стульчикке кеп отырамыз. Егер үлгер алмай қалсаңыз, ойыннан шығып кетесіз. Себебі стульчиктер азайып бара береді. Олай болса түсіндіңіз ғой хәмеңіз, е? Ортамызға шығамыз. Бірінші қосық сіздер үшін. Кіше түсіндің ба? Айда, айда, ойна. Ты гасишь. Ба! О! Оп! А! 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 Вот он! Вот он!
болды деймін ғой айбоды. Құрын ерді. Әзір бұлардың арасынан аға дұр келетін азат әкемеген болса, со адам ойыннан шық бітеді. Нұрик, мұнаны қара. Жалаң аяқ ойнап атырды. Молодец, көз тимесін. Жүгіріп-жүгіріп ойнап атырды. Демек, адан келетін не әкелдіңіз? Арақ. Не зат? Арақ. Арақ? Бір алма әкел, басыз әкесең болмай ма саған? Арақ әкел ба базан мен, молодец. Не әкелдік? Алма. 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 Әкеген затларымызды ішеміз. Ойнап айттым. Молодец, әммесі дұрыс тауып келген. Сізге рахмет деп қаламыз, әмде қошласамыз. Затларды орларына қоямыз да ортаға келеміз. Мархамат. Арақ әкеп не үшті деймін. Температура поднимается. Я двигать своим телом. Ты ведь такое хотела делать. А ты такую ходила-дила. Да, а ты такую ходила-дила. Да, а ты такую ходила. Стоп. С. Аварина. Дұрыс, молодец. Не әкелдің? Салат. Сен бірінші арақта келдің, кене закускына келдің, не қыбатсаң өзі? Мынау стакан әкелді саған міне. Нәрмәлі ма? Молодец, атың кім еді? Гүлшат? Гүлшихра? Гүлшихраға бір поддержка болсын. Молодец, көз тимесін. Ашпа, рахмет. Өзі міне даршылығымызды білдіріп қаламыз, хамде сауғамызды тапсыратып қоямыз. Ажайып сауға. Женге рахмет, женге. Не әкелдің? Сыр. Сыр? Молодец. Не деген тапқырлық? Жоғарыққа стакан әкел. Стакан, молодец. Стакан. Сыр. Салфетка. Салфетка әкеп жүрді, молодец. Салфетка. Молодец. Олай болса дауым етіретіп қоямыз. Бір арақ барақтан басылат әкел яқшы ма? Ал көреміз, демек. Қой, ұрысыпа, қой, ұрысыпа. Ана, столдағылар сенге атқанда қорқады ғой айтайын, е? Мыналардың жаны шығып отырады сенге атқанда. Бұлай келесең бір басып өтіп кететін адамға ұқсап. Молодец, көз тимесін. Қазір біліп алайын, дұрыстат әкеген ба, дұрыстат әкемеген ба. Не әкел? Нан. Молодец, әлбетте елімізде нанымыз көп болсын, осындай тойлар болсын, рахмет. Орларын апарып қоямыз. Демек, қатынасушыларымыздың саны 6 қалды. Әжайып сауға сізге. Сізге. Рахмет. Рахмет. DJ Maestro get. Шіркін мынау қуаныш тойының құтықтауға келіп тұрған түрі. Ақ көлек киген, көк көлек киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген кластастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқынтарым да бар. I'm a rock star, gangsta, giving to me party, even pasta. I'm Rasta, the people give me money. I'm a rock star, gangsta, giving to me party, even pasta. I'm Rasta, the people get the light. Stop. Кәл адам мен суретке түсіп келеміз. Кәл адам мен суретке түсіп келеміз. Кәл адам, шаш жоқ адаммен суретке түсіп келеміз. Ал шеш телефон.
Мұрат, сен звездасаң бүгіннен басқа. Әмі ұсы кісімен сөретке түсті да, бірақ өзі отырып үлгер алмайадыр да. Бүгін сені тойдағы әмі таныды бұратандыр. Көрейік ал. Мұна чот күй түскен екен. Мұна сен бұрат. Маладес, ойындасаң, маладес. Мұна, мұна оған ыржиып тұрсаң, дәбі өлінісең, маладес. Маладес көстеймесін, ал көрейік. О, мұна басқа кісін тауып кеген, мұна ұлыма басқа адамап кеген, маладес. Міне, басы көрін тұртты, жылтырап тұртты артында. Маладес, рахмет, қолы шапалақ болсын. Сауғасын тапсырып қой. Маладес. Ал енді жақсап тыңлаймыз. Төрт адам қалдыңыз. Демек, ортаға шығамыз. Стоп, стоп. Екі жұплыққа бөлінеміз. Екі жұплыққа. Міне, о, халқымызда жақсы сөз бар. Кішкентай шайнек тез қайнайды дейді. Жақсылап ойна. Ал сіздерге үміт. Қазір команда болып жарысамыз. Қайсы команданың ойыны күшлі болса, жақсы болса, мына да саған ұқсайды. Жақсы ойнайды өз. Бірінші мына командадан басаймыз. Бердақтың жолы үлкен. Сіздер қарап тұрамыз. DJ ортаға шығамыз. Маэстро бед. Ана Бердақ. Ана аға айтып атып саған үйленіп алып үйт жүрген іште батып көрдің ба? Кел тұрамыз. Демек, сіздер үшін қойлатығын әжайып қосық, түріңізге түседі. Сәл шетіле тұрайық, келін. DJ Маэстро. Қайырланып атыр ғой. Қане. Ойбай. माने आ गया धूम मचाने आ गया हलवा वाला आ गया हां ओ कीर्तन होप होप होटा ओ जसत ओ молодец केल शाहरुखान केल молодец जीता हमदे शाहरुखान केलिन Молодец. Бірінші жұплыққа қолы шапалақ болсын ағайлар. Қане, олай болса, екінші жұплыққа қолы шапалақ. Я, ол ойыннан ақ ясыны болып тұрды. Расы, жақсы ойнағанына сонда белгілі болып тұрды. Қыз баламызға үлкенлеу сауғамыз. Рахмет. Және де сізге айрықша рахмет. Орнымызға отырып алайық. Келің ортаға. Кел. Күлше қыра. Кел. Атың кім еді сенің? Бердияр. Бердияр. Молодец. Бердияр. Ана Тауғылық күйеу деген кино болатын еді ғой, я? Содағыға ұқсайды ана, я? Дым қимылдыға келмейді ғой, ұлы ма, не? Тошын соң өз. Ал енді финалда кім бірінші орында алады, әзір біліп аламыз. Сіз Қытай тұрып тұрың, сізден бастаймыз. Кел, Бердияр. Әзір Бердияр. Сізге DJ тәрептен қосық қойып беріледі. Сол қосықты ұқсатып айтуың керек, яқшы ма? Бірге бір ұқсатып айтуың керек. Онлай болса,
Berdiyarga koyulgan kosukta tınlayımız. Dokuni dosti. Ulan oğluma şokka tüsüp kaldı aydani. Hayda alsan ba? Ağo. Jene bire tınlaysan ba bolamaya? Tınlay. Tınlay. Tınlasak tınlay. Dokuni dosti. Olay bolsa ortamızda Nursultan'ın toyuna gelip oturgan Koreya Respublikasından King Pang Chu ortamızda. Kane? Dönkürüng mi? Dos. Kane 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 ne kıldıydı? Jaxlab ayt, jaxlab. Küle verme yakışma, hemen karap durup sana git. Kısılma kane. Dönkürüng mi? Dos. You. Izgandı. Ізі қандай ет дейді ғой, мен қаяқтан білейін сен қандай қосық айтып атқаныңды. Не айтқаның түсіндің ба өзің? О. Не қыл дедің? Тойлар оң болсын дедім. Молодец, қол шапалақ! Келін, келін. Атыңыз кім еді? Гүлшехра. Гүлшехра, сізге де әзір бір қосық қойылады, баста тыңлап аласыз. Кіне айтасыз, ақшы ма? Қане, музыка. Айтасаң сен қосқышсың негіз білесен бе? Ал көрейік. Ауырсаң ауыр тұрпан деп айт. Өз тамағым ауыр тұр. Өз тамағың ауыр тұрды я? Зор айтады. Ой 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 ой, болмаса зор айтайтыным дейді. Ал ағайлар, молодец, көз тимесін. Жақсы айтты, кел Бердияр. Дәулетияр ма Бердияр ма? Бердияр. Olay olsa şafalak arkalandık. Bir diğer koyulgan kol şafalak. Mına kız otsun yakışma gayiller. Al olay olsa Gülşehra'ya koyulgan kol şafalak. Malades. Olay olsa sovgalar da alıp gelemiz elbette. Oyunga katnaskanınızga ayrıkça minnettarlığımızı bildirip alamız. Gülşehra негізі расында өзі жақсы ойнады. Индискидің уақытында көп затты ұсығы шөлкемлестірді негізі. Рахмет. Рахмет. Кетті мен қояйын, өзің астың кете бер. Рахмет. Демек, қадірлі меймандар, біз дауым етрет ұғым боламыз. Prime Cinema жігіттері тарапынан тайырланған Нұрсұлтан Хамди Нилуфардың Love Story-ін біргелікте тамаша етейік. Олай болса дыққат етіп арамызды Sultan Saray ресторанының ажайып мониторына қаратамыз. Хамде Нұрсұлтан менен Нилуфардың Love Story-ін біргелікте тамаша етейік. Мархамат, қол шапалақлар менен қолдап қуатлап тұрамыз. Төрт көз түйелі уақытымыз, ағайларымыз бар уақытында осындай ажайып Love Story-ді тамаша етейік. Prime Cinema. Oh, today not mine.
Демек, Prime Cinema жігіттері тарапынан түсірілген Love Story-ді біргелікте тамашалай еттік. Әлбетте, қазір ортамызда Нилуфар ханымды Нұрсұлтанның келін күйеу вальсы болады. Оннан кейін тоқтаусы сіздер үшін жастар бап қосыларымызбенен дауым еттіретін боламыз. Олай болса, біз келін күйеу вальсымызды басаймыз. Тойға келген мейманлар, диққат етіңіздер, ортамызға қарап тұруыңызды сұрап қаламыз. Dağısını çıkart gidin. Tüm kıyık tep teren misle karamak. Turğanday mekhirdin nuru taralıp. Zaman kalıqa mängi kamalıp. Kara közlerine tutkun yetmeni. Meyli örteneyen, meyli janayan. Meyli büyüküş bolıp eslerimden tanayan. Süygeligim ışın bolsan sazayım. Kara közlerine tutkun yetmeni. Soğadı seni dep mängi jüregim. Kalbim periştesi özün keregim. Ötinimen senden jalgız tilegim. Kara közlerine tutkun yetmeni. Nursultan Hamde Nilufar'dan Kelin Kü Valisin tamaşa etemiz. Linda Dance kızlara. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Sultan Hamde Nilufar'dan Kelin Kü Valsın birgeyte tamaşa ettik. Demek kadirli mimarlar, biz sizler şun acayip jaslar bap qoslarmen davam etirdik bulamız ortamızga. Bärşeñizi oyun zoqqa mirat etip qoyamız. Marhamat DJ Maestro. Sersiye Maydan Kuru Balansız Sen Hürmetlerle Marhaba Şerefa Attın Atta Marhaba Müzik
Ben seni mabat bir işkilerin hatta var, var. Диджей Космос. Бар, делюсь, бухи, пыло, каши, каши, миллер. Бармен, прогоняем, выпить на сегодня. Ты их киллер, убей их за мой счет. Отправь их за мой стол. Пока суки втихаря в уборной делят колесо, делят колесо, делят колесо. Да-да. Так много сук за пес, делаем все, что придумал мой гель. Так много жут на вес, летается в игру.
Nilüfer'den ağasın Danyar'dan atlandı mahtumat dostlarımızla ahmetlerimiz Nilüfer'den ağasın Danyar'dan kurmetlerine ağasın Şengi Sağabız'ın atlandı mahtumat dostlarımızla ahmetlerimiz Dayısın Şengi Sağabız'ın kurmetlerine mahtumat One track for the love of my life Everything I sacrifice just to make him a wife Keeps me hot like fire, have a cold like ice I'll pay any price cause you're just that nice Every line of my rhyme is dedicated to you And I'll always be true, never will you be blue You're the best for me, I look until I grow old Worth more than gold cause you're my heart you're and soul You're my heart, you're my soul I keep it shining everywhere You're my heart, you're my soul I'll be holding you Fazıl Başkan dayılarının kıymetlerine bakman. Bahtiyar'dan atlandı kuslarınız zahmetlerimiz. Gülüm Fazıl dayılarının atlandı. Bahtiyar'dan kıymetlerine bakman. During it's all time, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sakalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sakalewa. It's time for Africa. Дерзкий ты,
врачи, стал богатей. Едем в куплы быстро под табачми. Белый дым залетает танцпул. Мои чики рядом только гаспул. Здесь красивые девчонки каргул. Мы кидаем их день на стул. Крастарно, полтарно и минно. Nilüfar'dan şekesi Gülfar Şın'ın atları da var. Tamam kızlarımız. Nilüfar'dan şekesi Gülfar Şın'ın atları da var. Tamam. Did I really just forget the melody? When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a chop. Baby, so cold, he from the north. Gülfar Şın'ın adına var, bu atlasan jengelerle bu medlede. Rifa adına adına var, bu at. Космос. Закрыты двери, где
a big disgrace, waving your banner all over the place. As bad like a boom boom. Рахмет өз мәнедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Ойнаған аяқ қолларыңыз талмасын. Ортамызды ашбайық ағайын туысқалар қала берді. Бүгінгі тойымыздың басты себепшілері болған Нұрсұлтан хәмде Нилуфардың келген мималарымызға болған өздерінің ажай тілеклерін біргетте естетуін боламыз. Олай болса ортамызда тойханамыздың төрінде Нұрсұлтан хәмде Нилуфар келе. Ай, рахмет аға. Яхшы, рахмет аға, тойда көрсек. Демек, қадірлі меймандар, бүгінгі тойымыздың басты себепшілері болған Нұрсұлтан хәмде Нилуфардың ажайып бір жақсы тілектерін естетуін боламыз. Және де сондай бір жақсы сөз бар еді. Алла тағалам екі жұпылықты жаратқан уақытында бір-біріне ұқсатып жаратады дейтұғын еді. Әлбетте сол сөздің сыпаты Нұрсұлтан мен Нилуфарға қарап білсек болады. Әлейім бақтыңызға көз тимесін. Қарақалпақстан Республикасындағы ең белгілі үлгілі шаңырақтардың бірі болуыңызға тілектеспіз. Нұрсұлтанның келген меймандарға өзінің жақсы тілектерін естейік. Мархамат. Ассалому алейкум әмеге баршеге. Бүгін мені құрмет етіп келіп тұрған меймандарға әмеге мінездаршылығымды білдіремін. Тойдан тойға жеткізіп жүре берсін әмені. Үйленгендер күлденіп, үйленбегендер үйленсін. Әмеге рахмет. Рахмет. Және де ақылы пайызға оранған Нилуфар келіншегімізден де жақсы ақ тілектерімізді естісек. Ассаламу алейкум баршеге. Бүгін бақыт тойымызға келіп отқан екенсіз. Әмеңізге рахмет. Сол тойда көрсікеміз. Рахмет. Бір қолды шапала құрып қой. Қала берді Нұрсұлтанның хәмде Нилуфардың ата-анасына айрықша мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Ата-аналарымыз үшін бір тәжім етіп қояйық. Бұл перзентлеріңіздің сізге білдіріп атқан мінедаршылығы. Ләйім алдыңызда әмеше аман сау ойнап күліп жүре берсін. Ләйім кейінгі жылы бесік тойда көрсу несіп етсін. Және де жігітлерге айрықша рахмет Нұрсұлтанның жоралары. Берді қайтып кетті ма? Үйленбеген болсаң үйлен ертерек. Қала берді тойға келген үйленбеген жігіттерге Нұрсұлтанның жолын берсін, тұрмысқа шықпаған қыздарға әлбетте Нилуфардың жолын берсін дейміз. Бәрше ағайын туысқанларға қала берді осындай әжайып тойымызды тікелей эфирде YouTube социал тармағы арқылы алып барып берген Prime Cinema жігіттеріне айрықша мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Хәмде келін күйеулерімізді қандай етіп күтіп алған болсақ, сондай етіп саз сәулетлер астында шығарып саламыз ағайлар. DJ Maestro. Kettin. Sultan Sarayı Restoranı Administrasiyasına hem de ofisyant kız jigitlerge Prime Cinema operatör ağalarımızga ayrıqşa minnetdarlığımızı bildirip qalamız.